бабалар беріп ақбата, Ырғызбай бабам, Қабанбай бабам басымнан боғап алыққан. Ақын ұл туып, батыр ұл туып бағына, білектің күшін, жүректің мысын танытқан, шығысым сенде шыр еткен әрбір шарана, шымырланатын шындықты айтар шабыттан. Қырағы мінез төлен дәкемнен айналдым, қырамылдардың балақтан бауын ағытқан, майра анамның ақ жаулығынан айналдым, арымды ұлды ақ уысына жарытқан, қазақта елдің қасиетінен айналдым, сүтпенен бірге сүйекке міне зарытқан дейін. Осындай елімде меміренген нұржаудай ұлды өсіріп, жеткізіп, қанша ұл-қыздарын қанатқа қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай өсірген, барлық жоғы үш әріптен тұратын, бар адамға армайтығын қуатын, ана деген құдірет қой құдірет, құдіретке қалай қарсы шығасың, баласынан үміт арман тосатын, аямайтын ақ тілеулі батасын, ұл-қыздарын жалғыз жүріп жеткізген, майра дайын, батыр анам жасасын деп, анамыздың тойы құтты болсын деп, бір ұшымен тарихтың қатпарынан, ана деген адалдықтың ақ қайнары, мен оның жаратылған қаспағынан, сұңқарды да, тұлпарды да туатын аналар ғой, болат топшы болмайды, босқа қыраз. Біз қазақ батырлықты майданмен өлшеп жатамыз, ер азаматтардың ерлігімен, еңбегімен өлшеп жатамыз. Бірақ ой елегінен өткізіп қарасақ, батырлық жалғыз ғана майданменен өлшенбейді, майдансыз қолысы өркен дейді. Өмірге сәби әкелген аналардың ажарын шын батырлық көркем дейді. Өмірге сәби әкелген соң әрқайсысына білімді берсем дейді. Білім беріп оқытып тоқытқан соң үйлендіріп қызығын көрсем дейді. Мен бүгін қанша айтып жатқан менен анамның еңбегіне ел сенбейді. Ел жұрты оң бағасын бермесе егер күйуана үйде отырып кемсен дейді. Майрадай асыл анам болмаса егер бұл әулет қалай өсіп өркен дейді деген келер ағайындар. Төлен ағамнан қалған қасиетті қара шаңырақтың ұл қыздарын жеткізген Майра апайыма бір қаттырақ қол соғып қойыңыздар, құрметті ағайындар. Бәрекелді, құрметті ағайындар. Қыздарың бар, жалындаған жасының, ұлдарың бар, ардақты да асылың, немерелер апаласа күн сайын көңіліңмен көлдей болып тасыдың. Жастайыңнан бейнетті де көп көрдің, ешкім сізге дей алмайды жасыдың. Төлен ағам кеткен кезде өмірден келгенінде рас кейде, ашуым қала барсам қалмаймын деп қатардан, қарт семейге қоныс тептің ақырын. Ұл-қыздарың қияқ етіп жатқанда шаттық тойда шашылып еді шашуым. Адал ұл мен адал қызды өсірдің, адал анаға Аллам төгер рақымын. Ал бүгінде кенже ұлды үйлентіп, шаттық тойда шашылуда шашылу. Арайлайын ақ келіммен құттықтайды туған туыс жақының дейін ағайындар. Анамның ақ келіні құтты болсын деп, бір көшемен тұрып қойыңыздар. Бәрекелді, құрметті ағайын достар, құрметті той қонақтары, осында тұрған қанша ақын